еліміздің парламенті сенатының кезекті отырысы өтеді. Онда жоғары палат депутаттары Қазақстан Республикасының үкіметі мен Тәжікстан Республикасының үкімет арасында көші-қон саласындағы ынтымақтастық туралы келісімді ратификациялау туралы, сонымен бірге осы қос ел азаматтарын екі мемлекет аумағында болу тәртібі туралы келісімді және де басқа да жобаларды қарайтын болады. Бұл жайында толығырақ қорытынды жаңалықтарда айтатын боламыз. Ал үкімет үйінде сапалы баспана және оған қол жетімділікті арттыру тақырыбында баспасөз мәслихаты өтеді. Қазақстан Республикасы индустрия және инфрақұрылымдық даму вице-министрі Қайырбек Өскенбаев және екінші деңгейлі банк басшылары қатысады. Ал Ақтаудағы өңірлік кәсіподақтар орталығы ғимаратында медиация кабинеті мен татуластыру орталығы ашылды. Мұнда аптасына 7 күн өндірістік мекеме кәсіпорындарында туындаған еңбек дауы қаралады. Дауласушы тарапты медиатор, конфликтолог пен кәсіподақ орталығының қызметкері қабылдап, мәселенің заң жүзінде шешілуіне араласады. Қажетінше жергілікті билік өкілі мен психолог шақырылады. Былтыр облыста 1600-ге жуық еңбек дауы тіркеліп, барлығы да оң шешілді. Олардың 20-дан астамына медиаторлар араласқан. Айта кетейік, бітімге шақыру кабинеттері осы өңірдегі бас аяғы 5 аудан мен 2 қалада бар. Маңғыстау облыс сотының университетпен бірлесіп, университетте татуласу кабинетін аштық. Қазір кезде студенттер осы татуласу рәсімдерінің сотқа дейін, соттағы татуласу рәсімдерінің қандай қажет екенін өздері күнделікті оқуында біз түсіндіріп, білім алып жатыр. Қазір еңбек даулары біздерде азайып келе жатыр. Былтырғы 2018-2017 жылғы статистикалық данымен қарайтын болсақ, біздерде төмен 25-30% қазір күнгі бачты барлығын біз шештік деп айтуға болады. Себебі біз облыстық әкімшілікпен де тарапымен тікелей меморандумымыз бар. Өзге де тақырыптар. Ақтөбеде ағылшын тілін тегін үйренуге болады. Жастар жылы аясында 100-ден астам бозбала мен бойжеткеннің білімдерін тереңдетуге мүмкіндік туды. Бұл күндері қалалық әкімдікте үміткерлердің тізімдері жасақталуда, оған 16 мен 29 жас аралығындағы кез келген азамат тіркеле алады. Санаулы күн ішінде 80-нен астам адамнан өтініш түскен, аптасына бір рет жергілікті өңірлік университеттің оқытушылары дәріс оқитын болады. Бұл жерде оқушылар ағылшын тілінің қаріптерін үйренуден бастап, шет тілінде еркін тілдесуге дейін машықтан алады. Өзімнің болашағыма керек. Қазіргі кезде азаматтар деген көп тілді меңгеруі керек. Сол себепті ағылшын тілін үйреніп, әлде алда қытай тілін үйренуді мақсат етіп қойдым. Бірінші ақпаннан 30 сәуірге дейін жүзеге асырылады. 100 адамды қамтимыз деп отырмыз. Бұл екінші жоба болып саналады. Алдыңғы жылда аз қамтылған жастарға біз жасап 100-ге жуық немізді қатысушымызды тәмамдаған болатын. Талдықорғандағы Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушылары жастар жылына орай қызықты шара өткізді. 100 шәкірт бір мезгілде Википедия интернет энциклопедиясындағы талантты жастар туралы мақала жазды. Атап айтқанда қоғамдық белсенділер, ғалымдар, ақын жазушылар, кәсіпкерлер мен спортшылар сол мақалалардың кейіпкеріне айналды. Сондай ақ тарихи мәдени мұралар мен Қазақстанның осы заманғы жетістіктерді интернет энциклопедиядағы жол тартты. Оқушылар мақалаларын қазақ, орыс, ағылшын тілдерінде жазды. Бүгінгі тақырыбымыз Алматы облысының жастары туралы арналған, себебі 2019 жыл жастар жылы болып табады. Жалпы біз осы мақалаларды қазақ тіліндегі нақты фактілерді көбейту үшін жазып жатырмыз. Хабарымыз жалғастырамыз. Бараев атындағы астық шаруашылығы ғылыми өндірістік орталығы өздерінің егістік полигонында қар тоқтату жұмыстарын бастады. Бұл жұмысты атқаруға алқапқа жаңа жыл қарсаңында сатып алынған 2 трактор шыққан, жалпы 2080 гектар жерде қар тоқтатылмақ. Осы полигоннан былтыр мамандар гектарынан 25,9 центнер өнім алған. Енді осы көрсеткіштен түсуге болмайды дейді. Жалпы бұл полигонда биіктігі 30-40 сантиметр қар жинау керек. Кейін мамандар көктемгі дала жұмыстарына 120-130 миллиметр ылғалмен шығуды жоспарлап отыр. Ылғалдың енді несі қоры күлзен қалған көбіміз 65-70 мағатында болды. Бірінші сентябрьден болса, бірінші январға шейін бүгін мына 115 миллиметр жаңбыр түскен екен. Оның несі көбі сол октябрьдің жаңбырымен жауды.
А мына қар кішкен аздау болды. Ну, ноябрьда біраз қар түскенде, и декабрьда нормаға жетпеген болды. Қызылорда облысында бастау жобасы аясында 1600 адам кәсіпкерлік негіздерін меңгерді. Олар бір айлыққа курс аясында бизнес жоба құрып, оны жүзеге асырудың қыр-сырына қанықты. Бүгінде олардың 319 жеңілдетілген несиеге қол жеткізсе, 85-і мемлекет тарапынан тағайындалатын қайтарымсыз грант иегері атанып отыр. Кәсіпке ден қойғандардың қатарында 17 жастағы өреннен бастап 60-қа таяған аға буын өкілдері бар. Жоба қатысушылардың дені мал шаруашылығын оңтайлы көрген. Бағдарламаның негізгі мақсаты ауылдағы жұмысы және өз-өзін жұмыспен қамтыған азаматтарды осы бастау жобасы аясында кәсіпкерлік негіздерін оқыту, әрі қарай сол кісілерге сүйемелдеу жұмыстарын жүргізу болып табылады. Кәсіпкерлік негіздерін оқытып болғаннан кейін өз қажеттіліктеріне сай бір ай ішінде өзінің бизнес жоспарын дайындау және де банктерге қалай жұмыс жасау керек, соның барлығын толық үйреніп шығатын болады азаматтар. Осы бастау бизнес жобасындағы деректерге тоқтала кетсек, бүгінде бұл жоба сәтті жүзеге асырылып, сол арқылы 28,5 мың адам білімін арттырған. Ауыл тұрғындары кәсіпкерліктің қыр-сырына 30 күн ішінде 12 модуль бойынша меңгерді. Нәтижесінде 7,000-нан астам қатысушы өз бизнесін ашты. Ел бойынша жылдық жоспар 100%-ке орындалған, ал Бас Қазақстан мен Қарағанды облысы бұдан асып түсіп межені 160%-ке орындапты. Бүгінде бастау жобасы бойынша 2017 жылы кәсіпкерлікті меңгергендердің 95% өз бизнесін дөңгелетіп салық төлеуде. Елордалық оқушылар құстарға арнап 200-ге жуық ұя жасады. Табиғатты еркелерін қорғауға барын салған жеткіншектер бұл жұмысқа ата-аналарында қатыстырған. Жасалған ұялар Ерке Есіл жағасындағы саябақтарға қойылады. Мерей Қалиасқардың материалы. Амира Дишкая бастаушысыны оқушысы. Бұл жолы ол алғаш рет ата-анасымен бірге құстарға арналған ұя жасады. Оған мектеп белсенділері қолға алған жақсылық жаса акциясы сеп болды. Папам есігін жасады, мен боядым. Біз оны құстар тонбасын деп істедік. 2014 жылы негізі қаланған нөмір 79 мектеп лицейінде бүгінде 1600-ден астам оқушы оқиды. Соның 230-ы жақсылық жаса акциясына қатысты. 3 жылдан бері ұйымдастырылып жатқан жобаға ниет білдіргендер саны жылдан жылға артуда. Егер де біз 100 үйшіктер жасасақ, биыл 200-ден астам үйшіктер болды. Яғни биылғы қатысқан оқушылардың саны 2 есе көбейді. Биыл біз орталық паркке, Астана қаласындағы Жетісу паркіне және мысықтар үйіне сыйладық. Жобаның алғашқы бағыты құстарға көмек көрсетуді көздесе, екінші бағыты онкологиялық орталықта емделіп жүрген балаларды демеуге арналған. Жақсылық жаса жобасы аясында оқушылар қатерлі ауруға шалдыққан балалардың тез сауығып кетуін тілеп, оларға хат жазады және сыйлықтар сыйлайды. Қайырымдылыққа бастайтын бастаманы басқа мектептерде қолға алса деген ұсынысы бар мектеп белсенділерінің. Мерей Қалиасқар, Есбол Жамшитов, хабар. Елордада мұз мүсін жасаудан халықаралық байқаудың жеңімпаздары анықталды. 4 күнге созылған конкурсқа барлығы 14 команда қатысқан. Оның ішінде еліміздің және көрші Қытай мен Ресей елінің командалары бар. Алғаш рет ұйымдастырылғандықтан қатысушыларға қойылған талап зор болды. Шығысы ертегісі Астананың 101 түні тақырыбын арқау еткен мүсіншілер мұз мүсінінің орындалуы сапасы мен ерекшелігі бойынша сынға түсті. Қазылар алқасының шешімімен бас жүлде Ақмола облысының шеберлеріне бұйырды. Жұмыстың аты степное притяжение. Сол біздің далаға тартылсын. Ертегезде караван шоке путь жүретін, қазір туристер қонаққа келе берсін деп сонда идея Қазақстанда болғаны өте қуаныштым. Халықаралық дегесін мына жерде өзіміздің елімізді жақсы көрсетуге тырыстық. Өзіміздің еліміздің өнерін ешкімнен кем емес екен, мен өзім байқадым. Әзірге таңғы жаңалықтарымызға келіп түскен ақпараттар легі осы болды.